Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Үкімет төтенше жағдайға қомақты қаржы бөлді. Батыс Қазақстан облысының 4 тұрғыны заңсыз темекі мен алкоголь өнімдерін сатпақ болған. Оралда 43 жастағы тұрғын қоғамдық тәртіпті бұзып, автокөлік жолына жатып алды. Үкімет төтенше жағдайға қомақты қаржы бөлді. Үкіметтің резервінен табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларды жоюға қатысатын төтенше жағдайлар министрлігінің әуе кемелеріне 5 су шашу құрылғысын және 71 ұшқышсыз ұшу аппаратын сатып алуға 633 миллион теңге қарастырылып отыр. Бұл жайында премьер-министрдің кеңесшісі Динара Әлімова хабарлады. Елде соңғы кезде төтенше жағдайлардың орын алуы жиілеп кетті. Әсіресе орман өрттері мен су тасқыны барысында үкімет шығынға батып жатады. Ал оның алдын алу жұмыстарына келгенде құзырлы органдар мен әкімдіктер жұмысын дұрыс атқара алмай отыр. Қостанай, Семей өңірлеріндегі орман өрттері даланың өкпесі болып отырған мыңдаған гектар алқаптардың жойылуына әкеп соқты. Үкімет бұл мәселеге енді кірісіп жатыр. Төтенше жағдайлар министрлігінің бөлімшелерін арнайы құрылғылармен қамтамасыз ету үшін резервтен 633 миллион теңге бөлді. Оған ұшқышсыз ұшу аппараттары мен су шашатын кемелер сатып алынбақшы. Үкімет резервінен төтенше жағдайлар министрлігіне 71 ұшқышсыз ұшу аппаратын және министрліктің әуе кемелеріне 5 су шашу құрылғысын сатып алуға 633 миллион теңгеден астам қаржы бөлінеді. Бүгінгі таңда төтенше жағдайлар министрлігінің қарамағында 27 ұшқышсыз ұшу аппараты бар. Алайда биылғы жылы орын алған өрттер мен басқа да төтенше жағдайлар олардың санының жеткіліксіз екенін көрсетті. Қосымша техника сатып алу табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар кезінде жедел әрекет етуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар су қоймаларынан су алып, табиғи өрт ошақтарына әуе арқылы жеткізу үшін 12 су шашатын құрылғы бар. Төтенше жағдайлар министрлігінің авиациялық паркі көп функционалды 34 әуе кемесінен тұрады. Алайда алапат өрт кезінде қолда бар техника мен тілсіз жауды тез арада ауыздықтау мүмкін болмағанын Семей орманының өртінен көрдік. Енді үкімет бөлген миллиондар бұл проблеманың шешімін табады деген үміт бар. Статистикаға сүйенсек, жыл сайын елімізде 1000-ға жуық орман және дала өрттері, сондай-ақ 4000-ға жуық табиғи өрт тіркеледі. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК Ақыргек телеарнасы, Астанадан. Қазақ басшысының Вьетнамдағы мемлекеттік сапарында бірқатар келісім шарттарға қол қойылды. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев пен Вьетнам президенті келіссөз жүргізді деп хабарлайды Ақорда. Аграрлық социалистік ел болып табылатын Вьетнам басшысы мен Қазақ басшысы сауда-экономикалық, инвестициялық, энергетикалық, көлік-логистикалық, агроөнеркәсіптік және мәдени-гуманитарлық салалардағы ынтымақтастықты дамыту перспективаларын талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев президент статусында Вьетнам еліне алғашқы рет мемлекеттік сапармен барды. Ақорданың хабарлауынша Вьетнам жағы құрметті қонағын жоғары дәрежеде қарсы алды. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев пен Вьетнам президенті Во Ван Тхеонг келіссөз жүргізді. Екі ел басшылары сауда-экономикалық, инвестициялық, энергетикалық, көлік-логистикалық, агроөнеркәсіптік және мәдени-гуманитарлық салалардағы ынтымақтастықты дамыту жолдарын талқылады. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Қазақ-Вьетнам сауда-саттығы жарты миллиард доллардан асқан. Биылғы алты айдың өзінде 600 миллион долларды құрады. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 1 миллиард долларға дейін жеткізу жоспарланып отыр, деді Қазақстан президенті. Экономические успехи Вьетнама являются серьезной основой дальнейшего сотрудничества между нашими государствами. Мы уделяем очень большое внимание экономическому, политическому взаимодействию между нашими странами и должным образом оцениваем огромный экономический потенциал Вьетнама, а также ваш авторитет на международной арене. Тараптар келіссөздер нәтижесінде екі жақты қарым-қатынасты дамытудың жаңа кезеңіне жол ашамыз деген пікірге келді. Өз кезегінде Вьетнам басшысы екі ел арасындағы ынтымақтастықты жандандыру ісін жоғары бағалап, Қазақстан мен Вьетнамның серіктестігін одан әрі нығайтуға ниетті екенін айтты. Сондай-ақ Вьетнам ұлт азаттық күресі мен мемлекеттің бірігуіне және қазіргі дамуына қазақ халқының көрсеткен жәрдемі үшін рахметін айтып, ешқашан ұмытпаймын, деді. Қазақстан одан әрі дамып, әлемдегі және аймақтағы тұрақтылықты сақтауға елеулі үлес қосатынына сенімдімін. Вьетнам ұлт азаттық күресі мен мемлекеттің бірігуіне және қазіргі дамуына қазақ халқының көрсеткен жәрдемін ешқашан ұмытпайды, әрі алғыс айтады. Біз Қазақстанмен арадағы дәстүрлі достық қатынасқа зор мән береміз және еліңізді Орталық Азиядағы маңызды серіктес санаймыз.
Токаев әріптесін Қазақстанға мемлекеттік сапармен келуге шақырды. Вьетнамға ресми сапар аясында екі ел үкіметтері арасындағы 10-нан астам келісімге қол қойылды. Сауда-экономикалық ынтымақтастықты жедел дамыту жөніндегі 23-25 жылдарға арналған бірлескен іс-қимылдар жоспары, визасыз режимді енгізу, спорт пен туризмді дамыту, инвестиция тарту, авиация, мұнай-газ жобаларын жүзеге асыру, көліктік, логистикалық, инфрақұрылымды дамыту салаларында бірқатар келісімдерге қол жеткізілді. Бүгінде Қазақстаннан Вьетнамға кетіп жатқан экспорт көлемі 4,7 есеге артып, 24,6 миллион ақш долларынан 117,7 миллионға дейін өсті, ал импорт көлемі 3,3 есеге өсіп, 494,2 миллион долларға дейін өсті. Осы жылы Қазақстаннан Вьетнамға экспорттың негізгі көлемі мырышқа тиесі болды. Жеткізу көлемі 83,4 миллион ақш долларын немесе жалпы отандық экспорттың 71,5% құрап отыр. Сондай-ақ бұл елге тазартылған қорғасын жіберіп отырмыз. Оған барлық экспорттың 27,7% тиесілі. Ал Вьетнамнан біздің елге смартфондар жеткізу көлемі артып, жалпы импортпен келетін смартфондардың 51,4% құрады. Түрлі түсті бейнемониторлар, тұрмыстық техникалар, дәрі-дәрмек, медициналық жабдықтар жеткізілет. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы Астанадан. Елордада бас қосқан бизнесмендер қалай баюдың жолын талқылады. Шаңырақ форумына келген кәсіпкерлер бұл жетістікке жету жолдарымен бөлісті. Кез келген адам бай болып, өмірдің бар жақсысын көріп, сезінгісі келеді, алайда табыс кілтін табалмай сергелденге түседі. Ал бизнесте өз жолын тапқан кәсіпкерлер бай болудың жолы оңай емес екенін айтады. Кәсіпкерлердің айтуынша, бизнесте тәуекел көп. Акциялар бағасы құлдырап, саяси реформалар жүріп жатыр. Бір миллиардтарын жоғалтса, енді бірі бұл жағдайда табысқа кенеледі. Бұндай жағдайда бірігіп, қиын кезеңде бизнес құрғандардың тәжірибесіне сүйенген дұрыс. Алтыншы рет өткізіліп отырған аталмыш бизнес форумға еліміздің 2000-нан астам іскер азаматы қатысты. Бір шаңырақтың астында бас қосқан бизнесмендер өз тәжірибесімен бөлісті. 15 спикер сөз алып, кәсіпкерліктің қиын қыстау жолдары мен оған жету мақсаты жайында жарыс айтты. Бұл жылда өтетін ауқымды шараның өзісін енді бастап жатқан кәсіпкерлерге берері мол. Шаңырақтың мақсаты халықтың бизнес сауаттылығын ашып, ел экономикасын дамыту. Форумға қатысқан кәсіпкерлер еуропалық жағдайда еш әкімшілік кедергісіз арзан несие алып кәсібін бастаған емес. Бұлар Қазақстанда бизнес ашқандар. Ал біздің елде бизнеске кедергі көп. Монополистер жолын кессе, қымбат несие қалтасын қағады. Ал шенеуніктердің әкімшілік кедергілері бөлек әңгіме. Кәсіпкер Бибігүл Сержановаға да бүгінгі жетістікке жету үшін жоғарыда аталған кедергілерден өтуге тура келді. Ең бастысы, бизнесте шыдамдылық қажет, дейді ол. Когда мы только начинаем получать первые деньги, первую прибыль. Біз бизнесті бастағанда бірден ақша тауып, байлыққа кенелгіміз келеді. Жаңа үй, су жаңа көлік алсам, шетел аралап саяхат құрсам деп армандаймыз. Бірақ оның бәрі бірден болмайды. Мен де солай армандағам. Менде де бүгінгі бардың бәрі болған жоқ. Ескі үй, ескі көлікпен жүрдім. Бірден ақшаны бизнеске құю керек екенін түсіндім. Бизнесте шыдамдылық керек, себебі теңге тиыннан, тиын қиыннан құралады. Сол кезде жаңа үй де, көлік те, саяхат та болады. Батыс Қазақстан облысының 4 тұрғыны заңсыз темекі мен алкоголь өнімдерін сатпақ болған. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Күдіктілерден жалпы соммасы 967,5 миллион теңгеден асатын 1,6 миллион қораптан астам темекі өнімдерінің ірі партиясы тәркіленген. Сондай-ақ жалған есепке алу бақылау таңбалары бар алкоголь өнімдері табылған. Заңсыз темекі бұйымдарын тасымалдау Қырғыз Республикасынан жүзеге асырылып, Орал қаласында сақталып, сатылған. Сот үш айыпталушыны бір жылға бас бостандығын шектеу жазасына кесті, тағы бір айыпталушы 1000 айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Сот үкіміне сәйкес тәркіленген барлық темекі мен алкоголь өнімдері жойылуға жатады. Маңғыстаудағы Каспий теңізінің жағалауындағы біраз шу тудырған үңгір белгісіз уақытқа жабылды. Себебі көпшілік баратын ерекше демалыс орнының төбесіне көп қабатты тұрғын үй бой көтереді. Жергілікті билік осылай деп отыр. Ал қала тұрғындары жағалаудың көркін бұзатын тұрғын үйлер құрылысына түбегейлі қарсы екендерін айтады. Бұл 4-ші А шағын ауданындағы көпшілік көп жиналатын орындардың бірі. Жартасты соқпақ деп атайды. Мұнда қала тұрғындарынан бөлек еліміздің әр жерінен келген, тіпті шетелдіктерде жүретін туристік орын болып кетті. Осы маңайдағы үңгір қауіп төндіріп тұр. Себебі тақ төбесінде көп қабатты құрылыс басталмақ. Бұл жерде тек қана сол үңгірдің ішіне кірмеуі есебінде бұрын бізде жаңдай ол жерде қоршау тұрған кезде адамдар оны ығыстырып кіріп кете берген болатын. Оған дейін қазір сол конструкциямен толықтай жабуға шешім қабылданды. Тиісті мамандарымен анықталып
ішін жаңа визуалды қарап, былай жаңа өздерін тексеретін құралдарымен тексерді. Онда ештеңе құлап ондай болған жоқ. Қазір ұстағанның қолында кеткен жер телімдері мемлекетке қайтарылып жатса да, үңгірдің үстіне түсетін құрылыс орны заңды ма, заңсыз ба? Ол да белгісіз. Мәселеге қатысты көпшілік былай деді. Осында үй басқа бір ғимараттар салуға қарсымын да, негізі. Қақ тұрғын ретінде да. А енді ол пещераға келетін болса, енді пещераны жасағасын адамдар дұрыстап кәдімгі қорықпай келетін деп жасау керек қой. Ол жасағанда да үй салмастан бұрын құлап атыр да, ол апасының заттары ғой. Бір адамдар астында қалып қойса не болады мысалы деймін да. Только построили вот эту, да? Наскальную тропу. Мен теңіз жағалауында кез келген құрылысқа қарсымын, ал мына жартастың пайда болғаны кеше ғана. Енді айналасына құрылыс толтырып жатыр. Халық қайда барады? Қалай демалады? Түрлі техника, шаң, қоқыс, адамның қауіпсіздігіне кім жауапты? Ертең үңгір опырылып, ерекше демалыс орнын жоғалтып аламыз. Қаланың жағалаудың көркін бүлдіруді тоқтату керек. Жоспарға сәйкес жартастың үстіне 22 қабаттан тұратын үй салынады. Оған заңды рұқсат бар. Себебі осыдан 5 жыл бұрын облыстық әкімдік пен шетелдік инвесторлық серіктестік меморандумға отырыпты. Ақтау қаласының бас жоспарына сәйкес аталған жер учаскесі тұрғын үй құрылысын салуға арналған. Сонымен қатар құрылыс жұмыстарын әзірлеу, бастап материалдарды ұсыну және эскиздік жобаны келісу Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрінің номері 150-ші бұйрығының құрылыс саласын, құрылыс салуды ұйымдастыру және рұқсат беру қағидаларының толықтай талаптарына сәйкес келеді. Әзірге үңгір ішінде мониторинг жұмыстары жүріп жатыр. Қауіпті аймақтарға қосымша шаралар қабылданады. Ал әкімдік қызметкерлерінің айтуынша уақытша шектеу құрылыс соңына дейін созылуы мүмкін. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Ақтөбеде қираған жаңа ғимараттардың тұрғындары бірдей пәтерлерді талап етеді. Қарғалы тұрғынының алабында салынған екі үй тұруға жарамсыз деп танылды. Адамдар пәтерлерді 2020 жылы Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша ипотекаға сатып алды. Көктемде күтпеген жерден үйлерінің іргетасы құлап жатқаны анықталды. Салдарынан 48 отбасы шұғыл түрде басқа жаңа ғимаратқа көшірілді. Сараптама үйлердің апатты екенін және қалпына келтірілмейтінін растады. Енді тұрғындар оларға 3 жыл бұрынғы құнымен бірдей тұрғын үй беруді талап етеді. Шенеуніктер әзірге қандай мүмкіндік барын қарастыруда, әкімдік жауапсыз мердігер жазаға тартылатынын атап өтті. Енді біз қазіргі таңда 48 тұрғын, оның ішінде бала шағамен қосқанда 200-ден астам жаңағы адамдар, барлығымыз уақытша үйде тұрып жатырмыз. Ол үйді бізге берілмейді деп айтты. Ақтөбе облысының Еңбекші кентіне 2 жыл ішінде небәрі 5 шақырым ғана газ құбыры тартылыпты. Ауыл тұрғындары құрылыс жұмыстарының басталмай жатып тоқтағанын түсіндіруді талап етеді. Енді елді мекенде газ қашан пайда болады? Әріптесім Айдос Мәлігұлы анықтап көрді. Халық отында жинаған жоқ осы уақытқа шейін. Халық жақсы, жеріміз жақсы, ауылымыз жақсы, мектебіміз 11 жылдық, балабақшамыз 25 орындық балабақшамыз бар. Темір ауданы Еңбекші кентінің тұрғындары шағымданбаған жеріміз қалмады деп отыр. Облыс әкімімен кездесуде де мәселе көтерілді. Содан кейін осы айда нысанды тапсыруға уәде берілді. Бірақ әзірге газ құбырының құрылысы әлі тоқтап тұр. Тендерді жеңіп алған компания ауылға 5 шақырым ғана құбыр өткізген. Қазір ауылда құны 67 миллион теңге болатын жаңа медициналық пункт салынды. Тұрғындар жылуы жоқ, бұл пункт науқастарды қабылдай алмайды дейді. Десе де шенеуніктер мәселенің түйінін шешуге асығар емес. Зимний период времени не проводится. Шарттық міндеттемелерге сәйкес құрылыс монтаждау жұмыстарын аяқтау ағымдағы жылдың қараша айында жоспарлануда. Бүгінгі таңда 5 шақырым газ құбырын тарту жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ алаңшылық жерлерді салу жұмыстары басталды. Қыс мезгілінде құрылыс жұмыстары, жер қазу, дәнекелеу жұмыстары жүргізілмейді. Нысан 2023 жылға ауысады. Шарттық міндеттемелерге сәйкес құрылыс монтаждау жұмыстарын аяқтау ағымдағы жылдың соңына дейін жоспарлануда. Жобаның жалпы құны 385 миллион теңге. Еңбекші ауылындағы газдандырудан басқа сумен жабдықтау мәселесі де кешеуілдеп тұр. Осы мақсатқа бюджеттен тағы 290 миллион теңге бөлінді. Алайда тұрғындар ауылда орталық су құбырының пайда болуын екінші жыл қатарынан күтуде. Әкімдік болса, жыл соңына дейін халық көгілдір отынмен және ауыз сумен қамтамасыз етіледі деп уәде берді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Фарида Акатова, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан.
Тасқал ауданда автобус жүргізушісі көз жұмды. 18 тамыз күні сағат 9:00-де Тасқал ауданының Скоробогатов және Шежін көшелерінің қиылысында Hyundai Elantra және Toyota Coaster көліктері соқтығысқан. Жол апаты салдарынан Toyota Coaster автобусын тізгіндеген 1970 жылы туған жүргізуші облыстық көпбейінді аурухананың жансақтау бөлімінде қайтыс болған. Өзге жолаушылар мен жеңіл автокөлік жүргізушісі түрлі дене жарақатымен облыс орталығындағы ауруханаға жеткізілді. Көлік құралы айып тұрағына қойылды. 1989 жылғы Hyundai Elantra маркалы автокөліктің жүргізушісі және Toyota автобусының екі жолаушысы түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Оралда 43 жастағы тұрғын қоғамдық тәртіпті бұзған. Демалыс күні Құрманғазы және Молдағұлова көшелерінің қиылысында белгісіз әйел адамның автокөлік жолының бойына отырып, көлік қозғалысына кедергі келтірген бейне жазба тарады. Қалалық полиция басқармасы қызметкерлері құқық бұзушылық жасаған тұрғынды оқиға орнында қолға түсіріп, өрескел әрекетті үшін әкімшілік хаттама толтырылды. 1980 жылы туған келіншек мас болыпты. Мамандар оны уақытша бейімдеу және детоксикация орталығына орналастырған. Өрескел құқық бұзушылық жасаған әйелге қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 440-ші бабы 1-ші бөлігі, яғни алкоголік ішімдіктерді ішу немесе қоғамдық орындарға масаң күйде келу бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті әкімшілік полиция бөлімшесінің бастығы полиция подполковнигі Ербол Серікұлының қатысуымен брифинг өтті. Брифингте жыл басынан бері ауданда орын алған жол көлік оқиғалары, азаматтарға салынған айыппұлдардың өндірілуі, істен шыққан бейнебақылау камералары және бағдаршамдарды қалпына келтіру, ескірген жол белгілері мен жолақтарды қайта қалыпқа келтіру секілді өзекті мәселелер көтерілді. Толырақ әріптесім Айдана Каримова айтып берсін. Біздің өңірде ғана емес, ел бойынша жол көлік оқиғалары мен соның салдарынан болатын өлім мен жарақат алу фактілері азаймай отыр. Адамдардың көлік құралдарына деген сұранысы артқан сайын одан туатын қауіпте көбейгендігі көпшілікті алаңдатады. Мәселен, жылына көлік апатының салдарынан әлем бойынша шамамен алғанда 1 240 000 адам көз жұмады екен. Статистикаға сүйенсек, жыл сайын елімізде жол көлік оқиғаларынан 3 000-нан астам адам қаза тауып, 30 000-нан астам адам жарақат алады. Жыл басынан облыс көлемінде 209 жол көлік оқиғасы орын алып, салдарынан 47 азамат қайтыс болса, 254 азамат түрлі дене жарақаттарын алған. Негізінен облыстық және жергілікті маңызы бар жолдарда жол көлік оқиғасы 21,4% өсуіне жол берілді. Онда 11 адам қаза тапты және 23 адам жараланды. Сондай-ақ, елді мекендерде жол көлік оқиғасының саны 35,4%, жараланғандар саны 38,1% өсті. Бұл ретте қаза тапқандар саны 23,8% азайды. Апат айтып келмейді деген күннің өзінде ішімдік ішіп көлік тізгіндейтін жүргізушілер аз емес. Мас күйде көлік құралын басқарған жүргізушілердің кінәсінен 9 жол көлік оқиғасы тіркеліп, оның салдарынан 2 адам қаза тауып, 11 адам әртүрлі дәрежедегі дене жарақатын алды. Ал кәмелетке толмағандардың қатысымен тіркелген 46 жол көлік оқиғасынан 2 бала қаза тауып, 50 адам әртүрлі дәрежедегі дене жарақатын алды. Жалпы 2,324,880 теңге әкімшілік айыппұл салынып, 2,078,625 теңге өндірілді. Жол көлік оқиғаларының алдын алу және оған жол бермеу бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар шеңберінде 2023 жылдың 7 айында 114 000-нан астам жол жүру ережесін өрескел бұзу фактілерінің жолы кесілді. Жол көлік оқиғаларының алдын алу және оларды болдырмау мақсатында жол қозғалысы қауіпсіздігіне әсер ететін жол ережелерін өрескел бұзу фактілерін анықтау және жолын кесу бойынша жұмыстар күшейтілді. Облыс бойынша жалпы 2,324,880 теңге әкімшілік айыппұл салынып, 2,078,625 теңге өндірілген. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбеде әйел адамды тонап кеткен екі жігіт ұсталды. 17 тамыз күні Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті қызметкерлері Ақтөбе облысындағы әріптестерімен бірлесіп, 16 тамыз күні 1995 жылы туған әйелге қатысты қарақшылық шабуыл жасады деген күдікпен жедел іздестіру іс-шаралары барысында Ақтөбе қаласында 2002 және 2003 жылы туған Батыс Қазақстан облысының екі тұрғынын ұстады. Оның бірін Зашаған кентінде, екіншісін Ақжайық ауданында құрықтаған. Мәліметке сәйкес, қарақшылар әйел адамның 2000 ақш доллары ақшасын және 3 ұялы телефонын
AirPods құлақ қабын тартып алып кеткен. Орланған ақшалай заттар, бір ұялы телефон және AirPods құлақ қабы тәркіленді, тергеу жұмыстары басталды. 16 тамыз күні 1495 жылы туылған әйелге қатысты қарақшылық шабуыл жасады деген күдікпен жедел іздестіру іс-шаралары барысында Ақтөбе қаласында 2002 және 2003 жылы туылған Батыс Қазақстан облысының екі тұрғынын анықтап ұстады. Қарақшылар әйел адамның 2000 ақш доллар көлеміндегі ақшасын және 3 ұялы телефонын AirPods құлақ қабын ұрлап кеткен. 20 тамыз сағат 21:30 шамасында Орал полиция басқармасы кезекші бөліміне Жайық өзенінің үстімен өтетін көпірдегі биік темір бөлшегі үстіне белгісіз жігіттің ішімдік ішкен күйде шығып алып суға секірмек болғаны туралы хабар түседі. Оқиға орнына Орал қаласы полиция басқармасы, патрульдік полиция батальоны қызметкерлері және төтенше жағдайлар департаменті құтқарушылары келіп жетіп, бірлесіп азаматты жоғарыдан аман-есен түсіріп алды. Кейін полиция қызметкерлеріне мұндай жағдайға барған 1994 жылы туған Теректі ауданының тұрғыны жауап алу кезінде сүйіктісімен ренжісіп қалғандықтан осындай әрекетке барғанын түсіндірген. Ол Орал қаласының уақытша бейімдеу және детоксикация орталығына жеткізілді. Алкогольдік ішімдіктерді ішу немесе қоғамдық орындарда масан күйде келген үшін 5 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 440 бабы 1 бөлігіне сәйкес, яғни алкоголь ішімдіктерін ішу немесе қоғамдық орындарға масан күйде болуы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапарымен келген Ақ жол демократиялық партиясының төрағасы, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Азат Перуашев және парламент сенатының депутаттары Болат Өтебаев пен Берік Дүйсенбинов Батыс Қазақстан облысы Атамекен кәсіпкерлер палатасының ғимаратында бизнес өкілдерімен кездесті. Онда Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Кубли және Стройтех басшылары депутатқа өздерін толғандырған мәселе жөнінде баяндап, олардың дұрыс шешілуіне оң ықпал көрсетуді сұрады. Батыс Қазақстан облысы Атамекен кәсіпкерлер палатасының ғимаратында бизнес өкілдерімен кездескен мәжіліс депутаттары кәсіпкерлердің жұмысына кедергі келтіріп отырған бірқатар мәселелерді көтерді. Бұл кездесуге кәсіпкерлерден бөлек қала әкімі Мержан Сатқанов та қатысты. Серік өндірістік жабдықтаушы кәсіпорынның өкілдері Кублей және Стройтех жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылары депутатқа өздерін толғандырған мәселелер жөнінде баяндап, олардың дұрыс шешілуіне оң ықпал көрсетуді сұрады. Мәселелердің ішінде құрылыс жұмыстарына қажетті жер телімдерін беруде мемлекеттік мекемелердің ескермеген тұстары, бизнес субъектісінің жұмысына келтіріліп отқан проблемалар айтылды. Нақтырақ айтқанда, Стройтех жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілі Нұрлан Нұрбаев кәсіпорынға тиесілі теміржол желісінен 15 метр қашықта тұрғын үй салуға тыйым салу туралы индустрия министрлігі құрылыс комитетінің шешімін қала басшылығы неге орындамай отырған түсіндіруді сұрады. Белгілі болғандай, қала әкімі Мержан Сатқанов құрылыс заңсыз болса да, оны тоқтатуға құқығы жоқтығын ашық айтты. Бұл үшін бұйрық емес, сот шешімі негізінде жұмыстар орындалатын көрінеді. Бұл жоба инвестициялық болып табылады. Үйлестіру кеңесінде қолдау тапқанын баршаңыз білесіз. Енді біз жерге қайтадан мемлекеттік акт дайындап жатырмыз. Ол үшін арнайы құрылған комиссия бар. Бұл үшін біраз уақыт керек. Шамамен қазан айына дейін дайын болу керек. Бұдан кейін барып қажетті жұмыстар орындалады. Айта кеткен жөн, жердің заңды құжаты дайын болғанда бұл мәселе шешіледі. Бұдан бөлек Кубле жауапкершілігі шектеулі серіктестігі санитарлық аймағына салынған тұрғын үйлердің мәселесі тағы да көтерілді. Қала әкімі еске салғандай, бизнес саны жұмысын тоқтатпайды. Кәсіпорынның қызметіне де ешқандай кедергі жоқ. Одан әрі көтерілген тағы мәселе социал парк инвестициялық жобасындағы кәсіпкердің жобаға салған 2 жылдық қаражаты есебін әкімдіктің растамай отырғаны. Ол үшін тағы да жерге мемлекеттік актінің жоқтығы себеп болып отыр. Документы все у нас находятся, мы ждем акимат. Мәселен, біз аумақтық үйлестіру кеңесіне 2 жылда жасалған жұмыстың есебін бере алмай отырмыз. Ол үшін бізге әкімдік рұқсатнама беруі тиіс. Әкімдік бұл құжатты бермей, бірнеше айдан бері созып келе жатыр. 9 айдан бері осы мәселемен шұғылданудамыз. Одан әрі қарай да кезең-кезеңімен жасалатын жұмыстар бар ғой. Қала әкімі бұл жағдайдан да хабардар екенін алға тартты. Тағы да ескеретін жағдай жерге мемлекеттік акт жасалуда. Осы құжат заң аясында дайын болған кезде инвестор жобаға салған қаражатын растайтын құзырлы мекеме жұмысына кіріседі. Мемлекеттік сатып алу конкурсы аяқталып, онымен шұғылданатын компания анықталған. Яғни өңірдің инвесторларына көптеген қиындықтармен күресуге тура келеді. Себебі әлі күнге дейін мемлекеттен қолдау мардымсыз, тіпті келген залал көп. Осы мәселелерді алға тартқан Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Азат Перуашев кәсіпкерлерге арналған қолдау қолға алынатын алға тартты.
использованием государственных функций. У меня буквально позавчера. Кәсіпкерлерді қиын жағдайға қалдырып отыр. Бұл мәселені Қазақстан Республикасы прокуратурасында көтерілуде. Бұл жерде кәсіпкерлікке жасалған қиянат өте қиын жағдайға дейін жетуі мүмкін. Кәсіпкерлердің жұмыстарын әртүрлі құзырлы орган қарайды. Бұл дұрыс емес. Жан-жақтан қателік табуы мүмкін. Бұл дұрыс емес. Қолдау қажет. Сондықтан кәсіпкерлер проблемасы бөлек арнайы отырыста көтерілетін болады. Бұл сапар аясында келтірілген мәселелер бойынша құжаттар дайындалып мәжіліске жіберіледі. Айнұр Төлеуғалиқызы, Олег Писаренко, Александр Грабурев, ТДК Қыркүйектегі арнасы. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметінің мәліметінше, бүгінгі таңда облыс аумағында жыл басынан бері 368 өрт фактісі тіркелген. Бұл 2022 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 14.2% өсіп отыр. Облыс аумағында 8 айда өрттен келген шығын 40 миллион 484 мың теңгені құрады. Жыл басынан бері 5 адамды күйік шалып, өрттен қайтыс болудың 8 фактісі тіркелген. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, тілсіз жаудың басым бөлігі тұрғын үй секторларында болады екен. Олардың басым көпшілігі қарапайым ережелерді сақтамау салдарынан тіркеледі. Ағымдағы жылдың өткен кезеңде облыс аумағында жалпы ауданы 24.965 болатын. 14 табиғи өрт, 7 орман өрті және 7 дала өрті жалпы ауданы 1654 гектар құраған 89 табиғи жану оқиғасы орын алды. Табиғи өртті сөндіру кезінде бір адам жарақат алды. Өрттен келтірілген шығым 3.900.000 теңгеден астам соманы құрады. Төтенше жағдайлар департаменті азаматтық қорғау капитаны Абылай Махамбетовтың айтуынша, өрттен келтірілген шығын көлемі 3.9 миллион теңгеден астам соманы құрайды. Жаз басталғалы Батыс Қазақстан облысында 14 орман өрті және 89 табиғи жану оқиғасы тіркелген. Жергілікті өрт сөндірушілер де биыл орман өртінің 20%-ға көбейгенін айтады. Сондай-ақ 1600 гектарға жуық аумақта 14 дала өрті мен құрғақ шөп өртенген. Облыстағы соңғы өрт фактісі де шөптің жануына байланысты тіркелген. Соңғы өрт 2023 жылдың 17 тамыз күні 18 сағат 45 минутта Сырым ауданы Жетікөл селолық округіне қарасты Жетікөл ауылының аумағында 400 гектарға жуық құрғақ шөп жану орын алды. Өрттің шығу себебі ол жаңағы найзағай, жерге найзағай түсу салдарынан. Жарақаттағандар ешкім жоқ. Өрт тұрғын үй секторында, көліктерде, әкімшілік және қоғамдық ғимараттарда да жиі тіркеледі. Олардың негізгі себептеріне электр жабдықтарын монтаждау және техникалық пайдалану ережелерін бұзу, өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамау секілді жағдайлар жатады. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Нұрлан Шамгонов, ТДК, Қырқығы телеарнасы. Ақжайық әлеумет кәсіпкерлік корпорациясы саяжайлықтардан көкөністерді жинай бастады. Мәселен, бірінші саяжайдағы тұрғындардан әлеуметтік маңызы бар картоп, сәбіз, қырыққабат және пияз жинап қоймаға тапсырылды. Толығырақ алдағы сюжетте. Шемин Сергей 6 сотық жерде көкөніс пен жемістер өсіреді. Жыл сайын мол өнім жинайтын ол қыс бойы бақша дақылдарын сатып алмайтын айтады. Қазір ол өзіне қажетті өнімді жертөлеге сақтап қойған. То, что цикла, морковь. Өте тиімді. Мен мысалы картоп, пияз, қызылшаны жылда өсіремін. Бұдан бұрын өзімізден қалғанын базарға сататын болсақ, қазір олай емес. Міне үйден келіп, есептеп алып кетіп жатыр. Бағасы да жақсы, ең бастысы уақыт үнемдеп жатырмыз. Жоба биылдан бастап қолға алынды. Егер өзіңізден артылған көкөністер болса, базар аралап сатудың қажеті жоқ. Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына хабарласып, қоймаға тапсырып, қомақты қаражат табуға мүмкіндік туды. Бірінші саяжай серіктестігінің мүшелері алғашқылардың бірі болып 60 килограмм картоп, 40 келі пияз және 50 келі сәбізді тапсырды. Біздер бұл кезде Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация өзіміздің техникамыз келіп, осы жерден тиіп аламыз, сосын өздеріміздің қоймаларымызға барып өлшеп, сосын жаңағыдай осы саяжай елдермен ақшасын төлеп, сонда әрі қарай өзіміздің әлеуметтік маңызды киоскларымыз бар, сосын шағын маркеттарымыз бар. Сол жерде осы өнімдер жүзге асырылатын болады. Алғаш қолға алынған жоба енді жалғаса береді. Алдағы жылдан бастап жергілікті жерде өсірілген жеміс-жидектер жиналып, қоймаларға тапсырылып, баға тұрақтылығын сақтауға үлес қосылмақ. Корпорация басқа да саяжай иелерінің ұсыныстарын қабылдауға дайын екенін жеткізді. Естеріңізге сала кетейік, көкөністерден тек әлеуметтік маңызы бар тауарлар тізіміндегі картоп, пияз, сәбіз және 40 қабат қабылданады. Баға әртүрлі, 90 мен 120 теңге аралығында. Орал қаласының маңында 100-ден аса саяжай қауымдастығы болса, олардың 70% бақша дақылы. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК Қыркүйектегі арнасы.
Батыс Қазақстан облысында энтеровирустық ішек инфекциясының өсуі байқалады. Науқастарға сауалнама жүргізу кезінде жағдайлардың 70% ашық су айдындарында шомылумен байланысты болғаны анықталды. Ыстық ауа райына және шомылу маусымының жалғасуына байланысты қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының мамандары Орал қаласының тұрғындары мен қонақтарын шомылу кезінде суды жұтып қоймауға, жеке гигиена ережелерін сақтауға, өзендердің суын ішуге, тамақ өнімдерін жууға, пайдаланбауға шақырады. Отбор проб воды проводится на микро. Барлық науқастарға тән белгілер. Жоғары температура, қысу, қатты бас ауруы, бұл жүрек ритмінің жоғарылауы, есінен таңғанға дейін аяқ-қолдың құрысуы, ашық жаралары, жұқпалы терісі және басқа аурулары бар адамдарға шомылудан бас тартуға кеңес береміз. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ttk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Кокей-кейзет. 170 мың тенгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 тенгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен-жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, Куке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. 30 ойына әр апта сайын.